Тахауяхтанов атындағы Ақтөбе облыстық драма театры ұжымы ередіге этнофольклорлық тарихи драмасын түркістандық көрермен назарына ұсынды. Қазақ тарихынан сыр шертетін спектакльге Ақтөбе және Түркістан облыстарының әкімдері арнайы қатысты. Оның арқасында 27 елді дәруге емі келтіріп, күштісі әлсізге қиянат қылмайтын, Құдайдан қорқып... Ақын Светқали Нұржан пьеса негізінде қойылған спектаклінде едігеде ерен тұлғаның тарихи болмысымен қатар ұлтымыздың қайраткер ұлдарының ерлігін көрсетті. Екі күнге созылған көрініс театры әртістері үшін оңай соқпағаны белгілі. Қойылым барысында едіге рөлін Мейірбек Шәкенов сомдаса, Тоқтамыс ханның бейнесін танымал әртіс Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Мағзон Бақытжанов сомдады. Сонымен қатар өзге де театр әртістері ер едіге қойылымында өнер көрсетті. Кеш барысында дәстүрлі ән күйлермен қатар классикалық әншілер шеруі саз балалар студиясының орындауында Ақтөбе алтын бесігі мюзиклі шырқалды. Ақын Әбдірахман Асылбековтың өлеңіне жазылған композитор Бейбіт Оралының Түркістан маршы әні Түркістанда алғаш рет орындалды. Едіге сияқты ерлердің сол мемлекетті қайтадан қалпына келтіреміз деп арпалысқан, жанталасқан күресінің тарихы бұл. Сондықтан да бұл тарих, бұл қойылым қазіргі біз үшін өз аса қажет. Театр ұжымы сатқындық пен алауыздық елді ыдырататын санаға сіңіріп, түркілерді бірлікке шақырды. Бүгінгі қойылымның басты кейіпкері елдің тұтастығы үшін жанын пида қылған мемлекетшіл тұлға едігенің бейнесін қай заманға да үлгі болары сөзсіз. Өзге де кейіпкерлері арқылы сол өткен алтын ғасырдың жарқыраған және көлеңкелі тұстарын салыстыруға мүмкіндік береді. Түркістан драма театры ашылғалы бері ешқандай қойылым жібермейміз. Бүгін Ақтөбе қаласынан Ақтөбе театры гастрольдік сапарға келді дегеннен кейін ер едігеге арнайы келдік. Қойылым өте қатты ұнады. Кішкентай балапандарымызбен бірге танысып, көріп, қазақтың тарихын, өзіміздің тұлғаларымызды зерттеп біліп жатырмыз. Өте рахмет. Түркі елінің рухани астанасында сахналанған пьеса көрерменнің көңілінен шықты. Екі өңірдің арасын байланыстырған рухани керуенге Түркістанның жұртшылығы алғыстарын жеткізді. Түркістан қаласынан Дәрібек Оңғыласын, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.